Ну и прямо сейчас эфир продолжит подключение прямо со студии, с площадки службы центральных коммуникаций, где наша коллега Мақпал Асаубайқызы поговорит с представителями Казгидромета и о ситуации паводковой в Казахстане. Мақпал, тебе слово. Мақпал, как слышно? Рахмет, армыстар, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын әрі қарай тікелей эфирде жалғастырады. Ағымдағы су тасқыны жағдайы туралы сөз сөйлейтін спикерлерімізбен таныстыра өтейін. Асқар Шәріп, Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі. Алина Исмагулова, Қазгидромет баспасөз хатшысы. Асқар мырза, алғашқы сөз кезегі өзіңізде. Армыстар, құрметті көрермендер, құрметті әріптестер. Өңірлерде су тасқынына қарсы шаралар, азаматтарды құлақтандыру, су тасқынына қарсы салдарын жою жұмыстары жалғасуда. Азаматтық қорғау қызметі, волонтерлік және тартылған ұйымдар Атырау, Ақтөбе, Ақмола, Батыс Қазақстан, Қостанай және Солтүстік Қазақстан облыстарында су тасқынын жою және халыққа көмек көрсету бойынша жұмыстар жалғасуда. Батыс Қазақстан облысында Жайық өзенінің су деңгейіне мониторинг жалғасуда, азаматтарды құлақтандыру және телерадио арқылы хабарландыру әр 4 сағат сайын жүргізілуде. Өңірлерден төтенше жағдайлар министрлігінің қосымша күштері мен құралдары тартылуда, келген күштер мен құралдар учаскелерге бөлініп жұмысқа қазіргі уақытта кірісті. Өткен тәулікте Орал қаласында Сеновик бау-бақшасы қоғамында 4 адам құтқарылды, 61 адам эвакуацияланды. Қалған тұрғындар бұған дейін алдын ала эвакуацияланған болатын. 1497 адам уақытша орналастыру пункттерінде, қалған тұрғындар туыстарының үйлеріне орналастырылды. Саяжай үйлерде қалып қойған тұрғындардың бар жоғын тексеру мақсатында аралау жұмыстары жүргізілуде. Осы сағатта 23085 адам өз үйлеріне оралды, 8872 адам, оның ішінде 3852 бала эвакуациялау пункттерінде орналасқан. 4554 тұрғын үй, 2767 ауыл аумағында судың бағыты бұрылды, су сорылды. 11,4 миллион астам текше метр еріген қар суы сорып шығарылды, 5,3 миллион қапшық және 1,4 миллионнан астам инертті материалдар төселген болатын. Жедел желі телефонына 2132 қоңырау түсті. Авариялық құтқару және су тасқынына қарсы жұмыстарға 33852 адам, 4973 техника, 874 су сору құралы, 389 жүзу құралы, 14 әуе кемесі жұмылдырылды. В регионах продолжается проведение противопаводковых мероприятий, оповещение граждан, ликвидация последствий паводков. Службами гражданской защиты, волонтерами и привлеченными организациями продолжается работа по ликвидации паводков и оказанию помощи населению Атырауской, Ахтюбинской, Ахмольской, Западно-Казахстанской, Костанайской и Северной Казахстанских областях. В Западно-Казахстанской области продолжается мониторинг уровня воды реки Жайык, оповещение граждан и телерадиоперехват каждые 4 часа. Проведено наращивание дополнительных сил и средств Министерства по чрезвычайным ситуациям из регионов страны. Прибывшие силы и средств распределены по участкам. За прошедшие сутки из садового общества Сеновик, город Уральск, спасено 4 человека и эвакуировано 61 человек. Ранее остальные жители заблаговременно были эвакуированы. В пунктах временного размещения находится 1497 человек, остальные жители разместились по родственникам. Обход данных домов на наличие оставшихся жителей продолжается. К этому часу по республике вернули свои дома 23 085 человек, эвакуапунктом остается 8872 человек, из них 3852 детей. Отведено и откачана вода из 4554 жилых домов и 2767 дворовых территорий, откачано свыше 11,4 миллионов кубических метров талой воды, проведена ухватка 5,3 миллиона мешкотаров и 1,4 миллиона тонн инертного материала. На телефоны горячей линии поступило 2132 звонка. Всего в аварийно-спасательных противопаводковых работах задействовано 33 852 человека и 4973 единицы техники. 874 водооткачивающих средств, 389 плавательных средств и 14 воздушных судов. Спасибо за внимание. Доклад окончен. Рахмет, Алина ханым, еліміздегі ауа-райы болжамдарымен бөлсеңіз. Рахмет. Казахстан территориясының басым бөлігіне атмосфералық фронтальдік бөліктердің әсері өтетін болады. Найзағаймен жаңбыр жауады. Желдің күші оңтүстікте шаңды дауыл күтіледі. Тек еліміздің солтүстік батысында, кейбір солтүстігінде және орталығында жауын-шашынсыз ауа райы күтіледі.
На большей части Казахстана будут оказывать влияние атмосферные фронтальные разделы, пройдут дожди с грозами, усиление ветра, на юге ожидается шквал и пыльная буря. Только на северо-западе и крайнем севере, а также в центре страны ожидается погода без осадков. Также за вчерашние сутки выпущено гидрологическое штормовое предупреждение по Жамбылской области. В связи с прогнозом сильных дождей в период с 23 по 26 апреля в горных и пригорных районах Жамбылской области ожидается формирование склонного стока и подъем уровней воды на реках. Спасибо. Рахмет, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Тікелей эфирде қайта 11:00-де жүздескенше.